Қазақстан азық-түлік импортына 100 миллиард теңге жұмсайды. Сауда министрі Арман Шаққалиевтің айтуынша, импортқа тәуелділікті азайту үшін отандық өнім түрлерін шығаруды қолға алып жатырмыз. Сондай-ақ экспорт көлемін де арттыру көзделуде. Қазақстан Жапонияға ет экспорттауға дайын екенін айтты министр. Бұның бәрі жоспар. Дәл қазір қазақстандықтардың тапқан табысы бағасы шарықтаған тамақтан аспай отыр. Толығырақ тілші тарқатады. Қазақстан өткен жылы импортпен келетін тауар түрлеріне 56 миллиард доллар жұмсады. Өткен жылдың қорытындысы бойынша елімізде қантқа 90% тәуелділік бар. Қант, тауық еті, ірімшік және сүзбе, сары май, күнбағыс майы, макарон өнімдері және маусым аралық кезеңде 40 қабат пен пияз секілді импортталатын тауарларға тәуелділік туындайды. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бойынша импортқа тәуелділік 16,2%-дан 56%-ға дейін артып отыр. Сауда министрінің мәліметінше, соның ішінде азық-түлік импортына 100 миллиард теңге жұмсалған. Ауыл шаруашылығы саласында 100 миллиардтай ақша бөлінген. Мына ірі крупнотоварный ферма дейді ғой. Енді ол 1-2 жылдың ішінде жұмысқа асыратын болады. 2 жылдың ішінде мына айттым ғой, тауықтың еті өзіміз қамтамасыз етеміз. Дегенмен дүкен сөрелеріндегі импортпен келетін азық-түлік өнімдерінен көз сүрінеді. Осыған қарағанда импортқа тәуелділіктен арылу туралы жоспардың ауылы алыстау. Бағасы да шарықтап тұр. Ал халықтың тапқан табысы күнделікті қант шайынан артылмай отырғаны баршаға мәлім. Сондай-ақ министрлік экспортқа шығаратын тауар түрлерін арттыруды көздеп отырмыз дейді. Өткен аптада сауда министрі Жапонияның экономика және сауда өнеркәсіп вице-министрімен кездесуінде ауыл шаруашылығы өнімдерінің әсіресе жылқы етін жеткізуде үлкен мүмкіндіктер барын айтқанды. Жоспары жүзеге асса, Жапонияға жылқы етін экспорттамақшымыз. Олар жылқыны еті жейді. Бізде 45-тен астам өндірушілер бар. Олар Жапонияға экспорт жіберу дайын. Қазіргі таңда мен әдейі менің әріптесіне ақпарат бердім, дайындығын көрсеттім. Логистика жағынан Қытай арқылы бұл контейнер перевозка дейді ғой, сол арқылы жеткізуге болады. Тек қана Жапониядан бізге сұраныс керек. Жапония Қазақстандағы ірі инвесторлардың ондығына кіріп отыр. Соңғы 17 жылда Жапония инвестициясының көлемі 7,8 миллиард доллардан асқан. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан.